Облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйытқысымен аймағымызда алғаш рет Medical Partners Корея клиникасының дәрігерлері келіп, ашық есік күнін өткізді. Кардиолог, ревматолог сынды білікті мамандардан құралған ұжым екі күнде 100-ден астам адамды қабылдады. Қала тұрғыны Сымбат Испанова Алматыдан білікті дәрігерлер келеді дегенде естіген бойда емханаға асықты. Жастан асқан ұлы Рамазанның тумысынан жүрегінде ақау бар. Сондықтан кореялық дәрігер Мин Хусекке баласын көрсетіп, диагнозын тағы бір нақтылағанды жөн көріпті. Туғаннан бастап қойылған бұл диагноз. Біз осыған дейін Алматыда, осы Қызылордада жатып келдік. Алматыда жатқаннан кейін 6 айында барғанбыз. Содан кейін осы 1 жасында келіңдерді Астанаға жасатуға. Енді осы жаққа Кореядан мамандар келген екен, соған көрсеткен едік. Ол кісілер айтып тұр, жасатасыздар, жасату керек деп. Medical Partners Корея клиникасынан келген кардиолог, ревматолог, терапевт дәрігерлер ашық есік күнде 100-ден астам адамды қабылдады. Білікті мамандар науқастарға медициналық нұсқаулықтар мен ем-дом шараларына кеңестер берді. Сондай-ақ кореялық денсаулық сақшыларының аймаққа келудегі басты мақсаты жергілікті дәрігерлермен тәжірибе алмаса отырып, науқастарға тиісті ем жасау, көмек беру. Осы таңда мен 35 науқас қарап шықтым. Әлі тағы 35 науқас күтіп тұр. Тағы да басқа жиі кездеспейтін ауру түрі келіп, бүгін қаралынып, көрініп кетіп жатыр. Сосын тағы да ерте анықтап, қазір көріп, дереу ем мүмкіндік жасайтын қазір кезен уақытында келіп тұрған адамдар да бар. Оған қол жеткізіп жатқанда мен қуанып жатырмын, өйткені ары қарай ол адамдар инвалидтікке ұшырамайды. Алдағы уақытта жергілікті емдеу мекемелеріндегі дәрігерлердің біліктілігін арттырып, білімін жетілдіру жолында шетелдік мамандармен әріптестік байланысына ғая түспек. Аида Мұхтар, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.